Омарұлы Ильяс, сіз екенсіз, ойланарсыз, толғанып іс істерсіз. Күйсіз өмір секілді өлеңім бар, кей жерлерін өзіңіз түзетерсіз. Жасап көрген емеспін сөз саудасын, тебіренгеннен тереңнен шығар дауысым. Туған елі өлеңнен құя салған, алдыңызда отырған мынау қасым. Бұл 8 жол өлеңді қазақтың ақиқақына бермесең бермей-ақ қой баспанаңды. Сонда да тастамаймын астанамды деп жырлаған Қасым Аманжолов Ильяс Омаровтың алдына сол баяғы жыры пәтер сұрап келгенде айтқан десет. Талай шенеуніктен теберіш көрген майдангер ақын бұл жолы нағыз азамат, барлығына бірдей бауырмал, жаны жайсаң, жүрегі жомарт, қандай жағдайда да байсалды қалпынан айнымайтын, өлең мен жырға жаны жақын Ильяс Омаровтай басшының да барын көріп қайран қалады. 20 жасынан бастап қоғамдық істерге араласып, 2 рет министр, 2 рет облыстық, 1 рет өлкелік партия комитетінің хатшысы болған Ильяс Омаров 1912 жылы 1 қазанда Қостанай облысының қазіргі Алтынсарин ауданына қарасты Құмтөбе деген ауылда дүниеге келді. Қазір бұл елді мекен Ильяс Омаровтың есімімен аталады. Ильяс Омаровты өмір әдегеннен ақ еркелете қоймады. Әкесі Ділім өмірге келмей жатып, кеңес үкіметі әлі орнай қоймаған аласапыран кезінде бай әулеттің ұрпағы деген желеуімен Сібірге айдалып, сол жақта көз жұмса, анасы 7 жасында бақилық болып, тұл жетім атанады. Әуелі нағашыларының қолында, кейін балалар үйінде тәрбиеленеді. Бала күнінен зерек өскен Ильястың дер кезінде мектеп табалдырығын аттап, хаттануына Қостанай өңірінде Ғабит Мүсірепов секілді талай қазақ баласына сабақ берген Бекет Өтетілеуов деген адам көмектеседі. Әйгілі ұстаз жазы биден тарайтын Міржақып Дулатовпен аталас, одан қалды Омар, Ділім секілді білімді адамдар шыққан текті әулеттің ұрпағы Ильястың да болашағы зор екенін сол кезден ақ тани білсе керек. 7 жылдық коммуна мектебінде үлгірімі жақсы болған Ильяс бос уақытын әдеби шығармалар оқуға арнайды. Сол жылдардың өзінде Ғабит Мүсірепов, Сәбит Мұқанов, Бейімбет Майлин секілді қазақтың біртуар азаматтарымен танысып үлгереді. Тіпті Бейімбет Майлин баланың алғырлығын аңғарып, мектептен соң оқуын Ташкентке барып жалғастыруға кеңес береді. Ол үшін арнайы шақырту қағазын да жіберткізеді. Ташкенттегі Орта Азия жоспарлау экономикалық институтын Ильяс Омаров 1933 жылы үздік бітіреді. Арнайы жолдамамен білім алған небәрі 20 жастағы жас маманды партиядағы жауаптылар Қызылордадағы сауда техникумына директор етіп тағайындайды. Бұл қазақ халқының ашаршылықтан естерін енді жия бастаған кезең еді. Сондықтан болар бар күш-жігерін салып, техникумдағы жұмысын бір жөнге келтірген Ильяс Омаров нәубет жылдардың салдарынан көшеде қаңғып қалған балалар үшін мектеп-интернат ашуды жоспарлайды. Аз ғана уақыттың ішінде Қызылордадағы беделді адамдардың біріне айналып үлгерген Ильяс Омаровтың өмірі күтпеген жерден күрт өзгереді. Бірден комсомол қатарынан шығарылып, жұмыстан ағылады. Мұның бәріне сүйіп қосылған жары Гүлшаттың Орынбордан жер аударылған бай татар көпестің қызы болғаны себеп болады. Кәсіпорын жұмысын білікті экономист шыр айналдырып әкетеді. Басшылық еткен ұжымы бүкіл одақтық жеңіл өнеркәсіп саласы бойынша сайыстарда жетістіктерге жетіп, Ильяс Омаров еңбек қызыл ту орденімен марапатталады. Ақылымен, қайраткерлігімен, атқарған істерімен елге өнеге болған Ильяс Омаров ғалымның хаты өлмейтінін тағы бір рет дәлелдеп кетті.